бүгін қазақстан республикасының ұлттық экономика министрі жұмыс сапармен шымкент қаласына барды министр нұршуақ шағын ауданында болып инженерлік инфрақұрылым жүйелерінің құрылыс барысымен танысты жергілікті тұрғындармен кездесіп азаматтардың талап тілегін тыңдады сондай ақ сапар аясында әлібек қуантыров стандарт және индустриалды аймағына да барды айта кетейік бұл аймақ шымкент қаласындағы бұрынғы қорғасын зауытының аумағында инвесторлардың есебінен салынуда мұнда шағын және орта бизнес субъектілері шоғырланады аумағы 118 гектарды құрайды онда 176 шаршы метр дайын өндірістік алаңдар оның ішінде алпыс шаршы метр қойма алаңдарын салу жоспарланған Жалпығыны 30 миллиард теңгені құрайтын инвестициялық жоба аяқталған кезде 3000 адамға жаңа жұмыс орны ашылады деп жоспарланған жобалар бойынша республикалық бюджеттен қаражат бөлініп жатыр содан кейін софинансирование жергілікті бюджеттен енді қазір бүкіл сол жұмысы акиматтың бақылауында акиматтың жауапкершілігі республикалық бюджеттен қара, бөлінетін қаражатты оның тиімділігін қара қарап біз сол осындай бағытымен осындай мақсатпен келіп, келіп тұрамыз